Жүктілік кезінде екі адам үшін тамақ ішу. Екі адам деген ол сіз жүкті және құрсақтағы бала. Осы үшін тамақ ішу деген өте қате ұғым. Кімнің атасы бар, әжесі бар, енесі бар, сол кісілер әсіресе мен өзім де жүкті болған кезде кездесті. Енем маған 2 порция тамақ береді, оның көңіліне қарап мен тамақты ішіп алдым да мен жүктілік кезінде 25 килограмм салмақ қостым. Сондықтан бұл қате ұғым. Сіздің асқазаныңыз тамақты қалай қорытады? Ешқандай да 2 порция тамақ ішудің қажеті жоқ. Сіз немен тамақтанасыз, сол арқылы бала сізден нәр алады. Сондықтан бұл жерде рациональды дейді ғой, жаңағы сбалансированное питание дейді. Дұрыс тамақтануға көшіп, өзіңізге қажетті тағамдарды, жүктілік кезінде қажетті тағамдарды ішіп, баланың дұрыс дамуына, өсуіне